Қайырлы күн оқушылар! Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы – мұхиттардың табиғат ерекшеліктері. Сабағымыздың мақсаты – жоспар бойынша мұхиттар табиғатының ерекшеліктерін анықтау. Дүниежүзінің физикалық картасы мен глобусты қарайтын болсаңдар, оның көп бөлігін мұхиттар мен теңіздер алып жатқандығын көресіңдер. Мұхиттар мен теңіздер бір-бірмен ұласып бірігіп, дүниежүзілік мұхитты құрайды. Назарымызды мына видеоролике аударайық. Біздің ғаламшардың 3-2 бөлігі судан тұрады. Бұл әлемдік мұхит. Ол миллиардтаған ғажайып жәндіктердің мекені, жердегі ауа райын реттеуші қызметін атқарады. Біз әлемдік мұхит туралы не білеміз? Ол 4 негізгі мұхиттан тұрады. Тынық өзіне әлемдегі бүкіл судың жартысын қамтиды. 5 континентпен ұласып, ғаламшардың 1/3 бөлігін алып жатыр. Ол алып болуымен қатар өте терең болып саналады. Онда Мариан ойпаңы бар. Оның ең терең нүктесі Челленджер тұңғиығы, тереңдігі шамамен 11 километр. Егер ең биік Эверест тауын осы тұңғиықтың түбіне қоятын болсақ, оның төбесі судан көрінбес еді. Ондағы қысымды 50 ұшақтың ауырлығымен салыстыруға болады. Әр шаршы метрге 11 мың тоннадан асады. Бірақ адамдар тұңғиыққа зерттеу үшін бірнеше аппарат жіберді. Тіпті түбіне арнайы батискафпен түскен ер жүректер де табылды. 1960 жылы ол жерде Америка зерттеушілері болды. Сосын олардың ерлігін 2012 жылы атақты кинорежиссер Джеймс Кэмерон да қайталады. Таңғаларлығы осы тұңғиық түнекте және суықта да ол жерде температура 3 градустай, тіршілік бар. Оны әртүрлі микроағзалар мен ірі түссіз және жалпақ балықтар мекен етеді. Тынық мұхит соншалықты тынық емес. Мұнда дауылдар жиі болады да алып толқындар пайда болады. Ол мінезіне сай келмейтін атқа кездейсоқ ие болды. Оны алғаш рет атақты мұхитта жүзуші Фернан Магеллан жүзіп өткенде тып-тынық болған еді. 3 айда бірде-бір боран болған жоқ. Магеллан сол себепті оны тынық атаған тәрізді. Мұхиттың түбінде вулкандар жиі атқылайды. Лава жоғары көтеріліп қатады да аралдар түзеді. Мысалы, Гавай аралдары осылай пайда болған. Ал суасты жер сілкінулері цунамиге, биіктігі ондаған метрге жететін және жағалаудағы қалаларды тұтас қиратуға қабілетті алып толқындарға әкеп соғады. Көлемі жағынан екінші мұхит Атлантика. Оның көлемі тынықтан 2 есе аз. Атлантика және Кариб теңізінің шекарасында орналасқан Пуэрто-Рико науасы 8,5 километр терең. Атлантика мұхиты алапат дауылдармен әйгілі. Мысалы, ең қиратушы Катрина дауылы осы Атлантикадан шыққан. Үнді көлемі бойынша 3-ші мұхит. Оның ең терең жері Зонд науасы шамамен 8 километр. Адамдар алғаш рет ірі зерттеу экспедициясын осы Үнді мұхитына ұйымдастырды. 15-ші ғасырдың аяғында Васко да Гама Португалиядан шығып, Африканы айналып өтіп, Үндіге дейін жүзіп кетті. Ал ең шағыны және суығы солтүстік мұзды мұхиты. Ол өзінің атына сай. Оның едәуір аумағын жыл бойы мұз басып жатады. Бұл мұхит ең таяз да, бар болғаны 5,5 километр. Солтүстік мұзды мұхитында әлемдегі ең ірі арал Гренландия орналасқан. Климаты қатал болғандықтан онда температура 0 градус. Солтүстік мұзды мұхитында онша тіршілік жоқ. Бірақ мүлдем жоқ деуге болмайды. Оның суларында балықтың түр-түрі бар. Ал ондағы медузалар мен мидиялар ірілігімен ерекшеленеді. Алыптық және ұзақ жасау – бұл суды мекендеушілердің ерекшелігі. Мысалы, алып кальмар 10 метрге дейін жетеді. Ал мидиялар 25 жыл жасайды. Салыстыру үшін жылы теңіздерде 6 жыл ғана жасайды. Суықта олардың ағзалары жақсы сақталады. Анағұрлым жылырақ қалған үш мұхитта әртүрлі жәндіктер мидай араласып жатыр. Ұсағынан, мысалы планктон миллиметрге де жетпейді. Алыптарына дейін, киттектес акула 19 метрге дейін жетеді. Теңіз алыптары мұхиттардың шекараларын сақтай бермейді. Мысалы ең ірі жәндік 30 метрге дейін өсетін көк кит жылы суларда да, солтүстік суық суларда да тіршілік ете береді. Мұхиттық тропиктерде қауіпті жәндіктер жиі кездеседі. Жердегі ең улы жәндік Куба медуза немесе теңіз арасы Үнді және тынық мұхиттарының жылы суларында тіршілік етеді. Әлемдік мұхит ауа райына үстемдік етеді. Желдер континенттерге ылғал айдайды. Ал сулар жылыған соң жылуды ұзақ ұстап тұрады да жағалауды жылытады және климатты ылғалдандырады. Ағыстар үлкен рөл атқарады.
Мысалы, Атлантикадағы Гольфстрим, Багам аралдарынан басталып, Солтүстік Америка мен Европаның бір бөлігіне жылу апарады. Әлемдік мұхитты жүздеген жылдар зерттеп келеді. Дегенмен су астындағы дүниенің жұмбақ сырлары мол. Мысалы, Үнді мұхитында неге жарқылдақ шеңберлер болатындығын ешкім дәл айта алмайды. Ғалымдар ол планктонның жарқыл екенін анықтады. Енді теңіз микроағзалары неге бірігіп шыр айналатындарын түсіну ғана қалды. Атлантиканың әйгілі құпиясы Бермуд үшбұрышы. Батыс баспасөзінің хабарлауынша, бұрындары ол жерде корабльдер мен ұшақтар беймәлім жағдайларда жоқ болып кетеді екен. Қазір мұхиттарды зерттейтін тұтас институттар да бар. Бәрібір бұл құпияға толы және керемет дүниенің оннан бір бөлігі әлі зерттелген жоқ. Жақсы оқушылар, барлық мұхиттар бір-бірімен өзара байланысқан және олардың барлығы бір тұтас дүниежүзілік мұхитты құрайды. Мұхиттардың арасында ең үлкен және ең тереңі тынық мұхиты. Ауданы бойынша ол бір өзі жер шарының барлық құрғақ жерінен үлкен. Тынық мұхитындағы ең терең жер тереңдігі 11022 метр болатын Мариан шұңғымасы. Азияның шығыс жағалауы мен тынық мұхит арқылы Америка мен Австралия жағалауларына теңіз жолы өтеді. Тынық мұхиттың суында балық көп. Ол жерде балық аулау мен теңіз балық өнеркәсібі дамыған. Арқан балық, майшабақ, нәлім, сонымен қатар теңіз шаяндарын аулайды. Беринг теңізінде кит аулау кәсібі дамыған екен. Ауданы бойынша екінші орынды Атлант мұхиты алады. Ол тынық мұхиттан екі есе кіші. Бұл мұхит алуан түрлі балықтармен танымал. Атлант мұхиты дүниежүзілік кеме қатынасында жетекші орындарға ие. Мұндағы жолдардың көпшілік бөлігі Еуропадан Солтүстік Америкаға апарады. Атлант мұхитының негізгі кеме қатынасы Босфор мен Дарданелла, Гибралтар, Ла-Манш, Па-де-Кале бұғаздары арқылы жүзеге асырылады. Үнді мұхиты ауданы бойынша үшінші дүниежүзілік мұхиттың бар жоғы 1/5 бөлігі. Үнді мұхиты теңіздерінің шығанақтары мен бұғаздарының ауданы 11,168 миллион километр квадрат. Мұхиттың жалпы ауданы 15%. Төртінші мұхит солтүстік мұзды мұхит. Жер бетіндегі ауданы мен тереңдігі бойынша ең кішісі. Толығымен солтүстік жартышарда, Еуразия мен Солтүстік Американың аралығында орналасқан. Мұхиттың аумағы 14,175 миллион километр квадрат. Мұхит табанының бедері алуан түрлі және күрделі болады. Материктің мұхит суымен қосылған жерін қайраң деп атаймыз. Қайраң – континенттің су астындағы бөлігі. Континенттік беткейдің біртіндеп мұхиттық қыртыстың астына шөккен аймағында мұхиттың ең терең шұңғымалары кездеседі. Мұхит табанының негізгі бедері біршама тегіс болып келетін терең сулы жазықтар. Олар мұхит табаны ауданының 40% құрайды. Дүниежүзілік мұхиттың орташа тереңдігі 3794 метр. Ең терең түсі 11022 метр. Мариан шұңғымасы. Мұхиттық жазықтарда көп деген жерасты таулар кездеседі. Бұл таулардың көбі сөнген немесе сөне қоймаған жанартаулар. Кейбір таулардың жоғарғы жағы арал сияқты су бетіне шығып тұрады. Барлық мұхиттың орталық бөлігі ұзына бойы 1-2 километр көтеріліп, орталық мұхиттық жоталарды құрайды. Гидросфераның негізгі бөлігін дүниежүзілік мұхит суы құрайды. Жер шарында дүниежүзілік мұхит суының алып жатқан ауданы 361 миллион квадрат километр. Мұхит суының жылынуы күн сәулесінің түсу мөлшеріне тікелей байланысты. Дүниежүзілік мұхит көлемінің үлкен болуына орай, құрлықпен салыстырғанда судың баяу салқындауы нәтижесінде мұхитта жылу көп жинақталады. Мұхиттың кейбір аудандарында бұл заңдылық мұхит ағыстары, тұрақты желдер, ал материк жағалауларында Дүниежүзілік мұхит суының қасиеттері тұздылығы мен температурасы. Енді назарымызды мына видеоролікке аударайық. Тереңдеген сайын алғашында температура күрт төмендейді. 3000-4000 метр тереңдіктен кейін температура +2-2 градус Цельсия аралығында тұрақтайды.
Дүниежүзілік мұхит суының құрамы аса күрделі. Онда суда еретін тұздар мен газдар, органикалық және ерімейтін заттар да кездеседі. Оның құрамында 60-тан аса тұрақты компонент бар. Табиғи минералдардың барлығы дерлік мұхит суында еріген күйінде кездеседі. Еріген тұздардың 1 литр суда граммен алынған мөлшерін судың тұздылығы деп атайды. Тұздылық санының мыңнан бір бөлігі промилмен өлшенеді. Мысалы, 20 промиль. 1 литр суда 20 грамм тұз бар деген сөз. Мұхит суының орташа тұздылығы 35 промиль шамасында. Мұхит суының тұздылығы барлық қабаттарда бірдей емес. Тұздылық мөлшері әсіресе судың беткі қабаттарында атмосфералық жауын шашын мен буланудың арақатынасына байланысты географиялық ендік бойынша өзгеріп отырады. Судың тұздылығы экватор маңында 34 промиль шамасында, тропиктерге таяу аудандарында 36 промиль, қоңыржай және поляр ендіктерінде 33 промильге жуық. Жауын шашын мөлшері буланудан артық болатын және мол сулы өзендер ұятын, мұзтаулар еретін мұхит айдындарында тұздылық кемейді. Ал дүниежүзілік мұхиттағы ең жоғары тұздылық Қызыл теңіздің солтүстігінде 41 промиль. Тұздылық мұхит суының қату температурасына да әсер етеді. Мұхит бетінің орташа тұздылығы әртүрлі. Ең жоғарғы орташа тұздылық Атлант мұхитында 35,4 промиль. Ең төменгі тұздылық солтүстік мұзды мұхитта 32 промиль. Балалар, не себепті деп ойлайсыңдар? Себебі солтүстік мұзды мұхиттың тұздылығының аз болуы, оған көптеген ірі-ірі суы мол өзендердің құйылуынан. Солтүстік мұзды мұхиттың Азия жағалауында тұздылық тіпті 20%-ке дейін төмендейді. Сонымен қатар, мұхит суының тұздылығы жауын шашын мөлшеріне, айсбергтердің еруі мен судың булануына да байланысты. Егер судың тұздылығы мен температурасы төмен болса, онда ол жерлерде мұз басып жатады. Солтүстік мұзды мұхит оның айқын мысалы болып табылады. Су құрамындағы еріген тұздар судың қатуына кедергі жасайды. Сондықтан судың тұздылығы жоғарылаған сайын, оның қату температурасы төмендейді. Тұздылығы 36 промиль мұхит суының қату температурасы -2 градус Цельсий шамасына толады. Суынған тұзды судың беткі қабатының тығыздығы артып, салмағы ауырлайды да төмен ығысады. Оның орнына әлі салқындап үлгірмеген жылы су қабаттары көтеріледі. Температурасы әркелкі су қабаттарының былайша араласуы мұздың түзілуіне кедергі келтіреді. Мұхит суының беткі температурасы полюстерге қарай төмендейді. Бұл қысы ұзақ әрі суық болатын арктикалық және антарктикалық белдеулерінде қалың мұз қабаттарының қалыптасуына жағдай жасайды. Мұхиттағы немесе теңіздегі су массасының көлденең бағытта бір жерден екінші жерге жылжуын ағыс дейміз. Температурасына байланысты суық және жылы ағыс деп бөлінеді. Егер де ағыстың температурасы айналасындағы судан жоғары болса, жылы ағыс, төмен болса, суық ағыс дейміз. Материктердің жағалауына жылы ағыс әсер ететін болса, ылғалды климаттық жағдай орнайды. Егер де суық ағыс әсер ететін болса, құрғақ климаттық жағдай орнайды. Кейбір жағдайда шөлді аймақ қалыптасады. Жылы ағыстар көбінесе экваторлық және тропиктік ендіктерден жоғары ендіктерге қарай жылжиды. Суық ағыстар керісінше жоғарғы ендіктерден төменгі ендіктерге қарай қозғалады. Мұхиттарда жалпы саны 60-тан астам ағыс бар. Жағалау сызығы, табанның бедері, температурасы мен тұздылығы, ағысының түрлеріне және басқа да қасиеттеріне байланысты дүниежүзілік мұхит 4 бөлікке, яғни 4 мұхитқа бөлінеді. Дүниежүзілік мұхиттың құрамына теңіз, шығанақ, бұғаз және мойнақ кіреді. Дүниежүзілік мұхиттың бөліктерімен сіздер алдағы уақытта танысатын боласыздар. Ал жақсы оқушылар, бүгінгі алған білімдеріңіз бойынша тапсырма орындап жіберейік, яғни бірінші тапсырма. Әр материк қай мұхитқа ұласатынын анықтайсыздар. Өте жақсы оқушылар, енді жауаптарыңызды экрандағы жауаппен тексере қойыңыздар. Оқушылар, енді үйге тапсырмалар қойыңдар. Өз таңдауың бойынша кез келген бір мұхитқа типтік жоспарды және білім көздерін пайдаланып, мұхитқа сипаттама бересіңдер. Яғни ол мынандай жоспар. Бірінші, географиялық орнын анықтайсыздар.
ауданы қанша, басқа мұхиттардың арасындағы орны қандай, жағалау сызығы, яғни теңіздер, шығанақтар, бұғаздар мен қандай аралдармен шектеседі. Мұхит суының қасиеті, яғни температурасы, тұздылығы, ағысы туралы жазасыздар. Сонымен қатар мұхиттың органикалық дүниесі, яғни жануарлар мен өсімдіктеріне тоқталып, содан соң мұхит ресурсы және пайдалануын сипаттама жазып, мұғаліммен кері байланыс жүргізесіздер. Жақсы оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқтала келді. Бүгінгі сабақта сіздер нені білдіңіздер, нені түсіндіңдер және нені үйрендіңдер. Сол жайында рефлексия жаза қойыңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.